Бүгін президент Қасым Жомарт Тоқаев мемлекеттік рәміздер күніне орай елордадағы Атамекен этно-мемориал кешенінде өткен мемлекеттік ту көтеру рәсіміне қатысты. Шара барысында мемлекет басшысы жұртшылықты мерекемен құттықтап, еліміздегі әскери жоғарғы оқу орындарының курсанттарына офицерлік шен тапсырды. Салтанатты жиынға зиялы қауым өкілдері мен қала қонақтары қатысты. Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Әнұран әуелеп, байрақ аспандаған сайын ұлт мерейде асқақ бола түседі. Бүгін еліміздің басты байрағын көтеру рәсімінде мемлекет басшысы рәміздер күні елдігімізді нығайта түсетін мерейлі мереке екенін атап өтті. Көк ту тәуелсіздігіміздің тұмары, деді президент. Аспан түстес көк байрағымыз біздің мақтанышымыз. Спортшыларымыз туымызды талай рет жеңіс тұғырына көтерді. Жақында қазақтың қайсар қыздары Эверестке шықты. Туымыз әлемнің ең биік шыңында тағы да желбіреді. Алда олимпиада ойындары келе жатыр. Намысты өрендеріміз Париж төрінде туымызды тік ұстайды деп сенемін. Мемлекеттік рәміздер күні Қазақстан халқын ұйыстыратын мерекенің бірі болуы тиіс. Сын сағатта елдіктің басты нышанының аясында жұдырықтай жұмылу керек. Қазақстан бейбіт мемлекет. Біз татулық пен келісімді қашанда басты орынға қоямыз. Барлық мемлекетпен достық қатынас орнаттық. Елімізде сан түрлі этнос өкілдері тату тәтті өмір сүріп жатыр. Соның арқасында туымыз жер жүзіне бірлік пен бейбітшіліктің байрағы ретінде танылды. Біз достық қағидатын әрдайым берік ұстанамыз. Рәміздер халқымыздың мұқалмас рухын, асқақ арманын айғақтайтын ерекше нышандар. 1992 жылы 4 маусымда Қазақстан өзінің елтаңбасын, әнұранын, тұғырлы туын бекітті. Ал сол тәуелсіздіктің рәміздерін қадірлеу еліміздің әрбір азаматының қасиетті борышы. Мемлекеттік рәміздер халықаралық бәсеке, алқалы жиындардан бөлек елдік пен тәуелсіздікке қауіп төнгенде ерлікке жетелейтін қуатқа ие. Еліміздегі ең биік тудың түбінде өткен салтанатты рәсімде жоғары әскери оқу орындарының 12 үздік түлегінің Қазақстан президенті қарулы күштердің жоғарғы қолбасшысының қолынан офицерлік шен алғаны соны аңғартқандай. Ер азамат үшін ел тыныштығын күзету ең абыройлы міндет. Әйгілі батырымыз Бауыржан Момышұлы ердің туы намыс деген. Өздерін сияқты отаншыл әрі намысты ұландары бар Қазақстанның келешегі жарқын екені анық. Баршаңыз антқа адал болып, ел шебін қырағы қорғайсыздар деп сенемін. Әскери шен алу әр сарбаздың өміріндегі маңызды белес. Қазақ сарбазы деген атқа әрқашан лайық болыңыздар. Алғашқы әскери шенді президенттің қолынан алғандардың бірі Александра Сорокина. Мамырда Ішкі істер министрлігінің Бәрімбек Бейсенов атындағы Қарағанды академиясын тамамдаған Александра президенттің қолынан шен алу үлкен жауапкершілік дейді. Бүгін алғашқы арнайы шен алдым, лейтенант. Президенттің қолынан арнайы шен алып, президент алдында сөз сөйлеу мен үшін үлкен мәртебе. Мен үшін ол жетістік, және басқаларға ол мотивация ретінде болу керек деп ойлаймын. 4 жыл оқып, оқуда көрсеткен жетістіктерімнің арқасында осындай жоғары бас қолбасшымыз президенттен лейтенант шен алу атағына ие болдым. Президенттен шен алу өте ерекше және де көп қайталана бермейтін сәттердің бірі. Қазір Қазақстанда мемлекеттік рәміздердің мерекесін жоғары деңгейде атап өту игі дәстүрге айналды. Бұл Қазақстан халқын ынтымаққа үндеп, бірлікке шақыратын мән-мағынаға ие күн. Сонысымен де құнды. Досжан Сақ, Айдос Меделбеков, хабар.